Олар аяушылық дегенді білмеді. Осылай деген медицина қызметкері Зинура Сапабекова қанды қаңтар оқиғасын әлі күнге дейін қорқынышпен еске алатынын жеткізді. Ол дүрбелеңде үш ұландық сарбазды мекемеге жасырып өлімнен арышылап қалған. Елең алаңда ерлік көрсеткен алматылықпен алғыс айту күнінде әріптесім Оразай Нұртай тілдесіп қайтты. Әскерилердің алғысына бөлінген алматылық Зинура қаңтардың 5-і жұмыста болыпты. Сол кезде тәртіпсіздікке бой алдырған қалың топтан үш ұландық сарбазды жасырып қалған. Оларды қуып келгендер мекеменің алдынан кіре алмағандықтан артқы қақпаны сындырып кірген екен. Елу шақтада медицина орталығын қиратып бас сауға алған сарбаздарды іздепті. Ол кісілер енді кірген кезде действительно агрессивно болды. Көздерінде прям андай ешқандай жанашырлық болмады. Тек қана мындай тек өлтіру ғана ма, сондай бір деңе болды да, тек өлтірем деген сөз ғана шыға берді ауыздарынан. Бізге беріңдер өлтірем деген сияқты. И барлығы ашулы да сондай. Ашуға салып тәртіпсіздікке басқан адамдар төрт қабатта аралап жүріп бір сарбазды тауып алған. Зинураның айтуынша олар оны өлтірмек болыпты. Қайта қалың топтың арасынан бір адам сөзімді тыңдап жараланған бозбалаға тиісіп еді дейді. Төле би көшесінде машина соққан. Сол травмамен кәдімгі машиндер халық мен олар машина сол бізді келіп соқты да. Митинг болып жатқан кезде осы жаңағы кісі мені құтқарып алды. Жаңа сол кісіге өте көп рахмет. Ал Евгений мен Айна қаңтардың 5-і күні 6 сарбазға көмек көрсеткен. Қаладағы тәртіпті күзеткен сарбаздардың айтуынша Тушиевтер әулеті оларды жасырып қана қоймай, жарасын таңып қолдан келген көмегін аямаған. Өзім сияқты сарбаздар, олардың да аяқ қолдары бәрі көгеріп, жарылатын жерді жарылып, бастағы жарылып, олардың бәрін бинтпен орап, бір алғашқы көмек көрсетті. Сол одан кейін бір сағат, екі сағаттай отырдық та демалып, одан кейін өзіміздің батальонға қайтып келдік. Қаңтар айының басында болған дүрбелеңде 400-ге жуық ұландық жауынгер түрлі дене жарақатын алды. Оның 209-ы Алматыдағы тәртіпті күзеткендер. Одан бөлек қаңтар оқиғасында ұлттық ұланның 100-ден аса техникасына зақым келді. Оразай Нұртай, Елкінжан Әшімжан, Алматы телеарнасы.